Армысыз қымбатты көрермен, Жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Біз тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермендер, бүгінгі сыралғының тақырыбы ата жолы деп аталады. Хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз 417-57, ал қала коды 872-82. Олай болса, бүгінгі студияның құрметті қонақтарымен таныс болыңыздар. Қолөнер шебері Ұста Дәркембай атындағы Қолөнер музейінің директоры Дәулет Дәркембайұлы. Студиямызға қош келдіңіз, аға. Келесі қонағымыз жас қолөнер шебері Төлеген Тілешұлы. Қош келдіңіздер. Сәлеметсіздер, қош келдіңіз. Енді жалпы бүгінгі тақырыпты осы ата жолын қуған, я осы ата кәсіпті қазіргі күнде дамытып жүрген қолөнер шеберлеріне арнап отырмыз. Жалпы енді династия әулеті деп жатамыз, я сонау атадан балаға берілген ата кәсіптің түрін осы хабарда кішкене жаңағы ашып, соны жаңағыдай әңгімелестік деп едік, аға. Енді айтыңызшы, жалпы енді әке мамандығын қастерлеп, ата жолын мақтан тұтқан азаматсыз ғой. Осы салаға сонау аталарыңыз қалай келген, өздеріңіздің бір жаңағы тарихтарыңызға үңілсек. Жалпы енді менің әкем осы Дәркембай Шоқпарұлы деген кісі, осы Қазақстанға аты мәлім қолөнер шебері. Жалпы осы тек қана қолөнер шебері емес, енді ол кісінің ақындық қыры да бар, этнография саласында өте көп жылдар бойы қызмет жасады. Жалпы менің әкемнің әкесі Шоқпар Ахмет деген ағайынды екі кісі, осы Жетісу өңіріне аты мәлім ұстаз зергер болған кісілер. Енді ол кезде жаңағы осы соғыстың алдында, революцияда кейінгі кездері ол кісілер осы ұсталықпен өмір бақи өздерінің нанын тауып жеп, халыққа қызмет еткен адамдар. Енді ол кісілер жаңағы өмірдің өте бір қиын кездері, жаңағы соғыс кездерінде, осы колхоздастыру кездерінде өздерінің жаңағы жұмыстарын, жалпы өмірін өткізген адамдар, сол колхоздастыру кезінде жаңағы колхоздың техникаларын, совхоздың техникаларын, ол кезде ұсталар өте көп керек болды, себебі жаңағы техникалар өздеріне қажетті құралдарды, иә, жалпы енді колхозға, совхозға керек, содан соң өздерінің ауылдастары, біреуіне пышақ керек, біреуіне орақ керек, біреуіне кетпен күрек керек деген сияқты бүткіл жаңағы сол ауылдың керек жарақтарының бәрі сол аталарымыз жасап беріп, өздерінің нандарын тауып жеп, жаңағы күндерін көрген ғой енді ұсталық зергерліктің арқасында. Жалпы енді мынау қазақта бір жақсы сөз бар, шебердің қолы ортақ дейді. Ол кісілердің сол қолдары жалпы сол өздерінің ауылдарына ортақ болып, жаңағы сөйтіп өздерінің өмірлерін сүрген ғой. Кейіннен жаңағы менің әкем енді жалпы өзінің әкесінен 13 жасында қалады, жетім болды. Сол ұсталықтың енді ол кезде ол кісі бала. 13 жастағы бала дегеніміз енді ол кішкентай бала ғой, қазіргі бір 6-7 сыныптың оқушысы. Бірақ сол кезде де кейбір көрген нәрселер есінде қалады да, кейін жаңағы мамандық таңдайтын кезде өзі оқу бітіргеннен кейін енді адам баласы жаңағы мектеп бітірген бір мамандық таңдайтын уақытқа келеді. Сол кезде менің әкем ойланып, өзінің жаңағы ата бабасының, өзінің атасының жаңағы кішкентай кезінде көрген өнерін жалғастырады деп өзі бел буып соған кірісіп, осы өмір бақи осы қолөнер саласында соны зерттеп, соны жаңағы проблемаларын шешіп дегендей, сондай өмір бақи соған осы қолөнерге арнаған кісі енді. Рахмет енді, аға. Жалпы атадан балаға даритын қасиет деп жатамыз ғой осы ата кәсіпті, иә, жалпы қолөнерді. Төлеген, сіз бұған қалай келдіңіз? Енді сіздің әкеңізді жалпы Жетісу жұртшылығы демей қояқ, барлығы таниды, иә. Тілеш аға, жаңағы бірден Тілеш аға десек, домбыра жасайтын аға ма деп айта кететіні бар, иә. Сіз бұған қалай келдіңіз? Жалпы неден қызығушылығыңыз оянды? Осы жөнінде айта отырсаңыз. Енді біз, мен туғалы, есім білгелі әкемнің шеберханасында өскен адаммын. Жалпы өз қызығушылығыңызбен келдіңіз бе? Өз қызығушылығыммен келдім. Өйткені себебі бұл уақытқа дейін мен өз мамандығым ақпараттық жүйелер. Сол мамандық бойынша облыстық әкімшілікте жұмыс істеген, осы 2013-тен 17 жылға дейін. Бірақ соңында өзім адам еріктілікті қалады жаным. И жаныма жақын дүние болды осы. Содан осы шаруаға, осы іске толық өз немен келіп, осыған кірісе бастадым. Оған дейін жасап жүрдім, бірақ кешке таман көмектес кетіп, сөйтіп жүргем. Тиіп қашып білесің. Сөйтіп қана жүргем.
А одан кейін енді бар ынтаммен осы жұмысқа кірістім ғой. Иә, неден оянды сонда қызығушылығыңыз? Қандай да бір дүние әсер етті ме сізге? Біріншіден әсер еткен 2012-де ма, 11-ші жылдар ма, неге барғанбыз сана? ОБС болған кездері Талғар ауданында Ақбұлақ көрме болды. Көрме болды сол кездері. Сонда бардық. И жаңағы жерде ылғи өзіміздің этностильді дүниелер керемет біздің мәдениетіміз шетелден келген адамдардың өздері таңғалып көріп қарап қызығып өзім көрінді қандай күшті керемет дедім бірақ одан кейін қанша қонақ үй сондайларға кірсең біздің өзіміздің мәдениетімізді көрсетіп тұратын сондай дүниелер жоқ болып тұрды ұлттық нақыштағы дүниелер көрінбейді өзіміздің Қазақстан екенін білінбей тұрады да ішіне кірсең содан сондай бір не болды соны көтерсе екен деген оймен одан кейін кірістіңіз жоқ мен осыған жаңағыдай иә белбуай жақсы заттар тек көрсетіп тұратын қазақи дүние екен сондай заттарды көріп жасап сөйтіп жүрдім содан басталды енді ол неше жаста едіңіз ол кезде мен колледждің үшінші курсында едім. Рахмет Төлеген. Енді Дәулет аға, айтыңызшы, ал сіздің қызығушылығыңыз неден оянды? Жаңағы әкеңіздің осындай дүниелерді жасап жатқанын көріп өстіңіз енді бала кезден, иә? Мүмкін жаңағыдай менің әкем ұста, мен басқа бір мамандық иесі болайын деген сияқты ойлар болған шығар енді сізге? Болды, болды, әрине, дұрыс айтасыз. Енді мен анау негізі бала кезде Алматы қаласында тұрдық біз. Алматы қаласында Ленин көшесінің бойында, қазіргі Достық көшесінің бойында сол жерде жер үй болатын енді, шекеменшік жер үйіміз. Соның ауласы жаңа шеберхана болатын. Енді мен күнделікті жаңағы сабаққа барған кезде мектептен кейін үйге келемін, әкем жаңа өзінің шәкірттерімен аулада жаңа шеберханадан неше түрлі заттар жасап, ол кісідей осы мәдениетке, осы Қазақстанның өте өнеріне көп еңбек сіңді деп айтсақ болады мына Алматы қаласындағы Ықылас дүкенінің атындағы музейді жасап жаңғыртуына көп атсалысты жалпы осы Қазақстандағы музейлердің көп деген жәдігерлерін жасады енді сол кезде менде қызығамын жаңағы балаларымның ол кезде енді бала болғанда жаңағы маған өзім қолымнан келетін сабақтан келгеннен кейін ұсақ түйек тапсырмалар береді жаңағы аспаптарды жаңағы құрал саймандарды орнына ілу ауланы тазарту сыпыру деген сияқты сондай бірақ жаңағы мен де кейде жасап жатқан жұмыстарға қызығамын кейде ұсақ түйек кейін өсе келе жаңағы ұсақ түйек тапсырмаларды беріп қояды жаңағы жылтырату тазарту деген сияқты нәрселерді ақырын ақырын істеп жүрдім бірақ мен өзім жаңағы мектепте оқып жүргенде жаңағы мектептен кейін көркем сурет мектебі деген болған жаңағы кружок сияқты енді үйірме сияқты соған қатысып жүрдім енді өзім ойладым енді жаңағы адам хобби дейді ғой хобби ретінде енді өзім басқа мамандық жаңағы енді бала болғаннан кейін жаңағы балалар деген техникалық мамандықтарға қызығады ғой жаңағы ұшқыш болғысы келеді шопыр болғысы келеді сондай болатын шығармын енді әскери қызметке барамын ба деп ойлап жүрдім бірақ мектеп бітіргеннен кейін жаңағы мектеп енді 10-шы сыныпқа барған кезде біз енді сол кезде 10-шы сынып қана оқитынбыз қазіргідей емес ақырын ойлана бастадым мен биыл мектеп бітіремін қандай мамандық таңдасам екен деп содан соң мектеп бітіруге жақын қалған кезде осындай дастархан басында әкеммен сөйлестік те енді әкем де енді жаңағы оған дейін әкеңіз айтпады ма сізге жоқ ол кісі ешқандай бізге жаңағыдай сен шебер боласың сен анау боласың деп ешқандай біздің таңдауды өз еркімізге берді бірақ енді жаңағы мектеп бітіретін жылы сол кезде әкемізбен ашық әңгіме болды ей балам деп сұрады енді биыл мектеп бітіресің құдай берсе қандай оқу орнына бармақшы ойың бар деді содан соң енді мектепте енді біз бір кереметтей оқыған жоқпын өзім шынымды айтайын бір жаңағы математика химия сияқты мамандықтар бізге өте бір қиын сияқты көрінді да енді өзім аздап жаңағы үйірмеге барамын сурет салу жаңағы өзім күнделікті жаңағы әкемнің жұмыс істеп жүргенін көремін кейбір тапсырмалар жаңағы оюын ояу сондай ұсақ түйек тапсырмалар енді ақырын ақырын қолдан келеді біріншіден жаңағы қолдан келеді екіншіден жаңағы жүрегіме де ақырын жақын бола бастады сосын айттым әке мен сіздің жолыңыз жалғастырсам осындай
Бірден рұқсатын берді ме сізге? Суретші болсам, қолөнерші болсам, қалай болады екен, сонда оқыңыз, қайда оқып едіңіз деп мен сұрадым ғой. Ол балам бітпен, іштей ол кісі де енді әркім өзінің әрине баласы жолын ізін жалғастырып жатса, іштей болса да қуана ғой. Ол кісі қуантты, онда сен Абай атындағы Каспиге, жаңа көркем сурет графика факультетіне бар, мен сол жерде оқығам. Оның алдында ол кісі жаңа көркем сурет училищесін бітірген Алматы қаласында. Бірден жоғары білім алып, деп, маған өзінің ақыл кеңесін берді, жарайды деп. Содан соң жаңа Каспиге барып, қандай жаңа алдын ала біле бастадым. Тура мектебім сол Каспидің жанында негізі. Жолдан өтесе жай ғой. Содан қатынап қандай емтихандар тапсырады. Сол оқуға түстіңіз. Түстім. Аға, енді қазіргі кезде енді елге белгілі қолөнер шеберісіз. Әкеңіздің жаңағы есімінде бүкіл ел таниды. Енді сіз қолөнер шебері болмағанда кім болар едіңіз деп ойлайсыз? Енді қолөнер шебері болмасақ, мен енді ойлаймын өзім. Жалпы қандай мамандықты таңдаса да адам соның түбіне жету керек деп. Мысалы мен ұшқыш болсам да болмаса бір. Мен басында өзім баланың бәрі ұшқыш болғысы келеді ғой. Сондай арманым болған енді шыны керек. Мүмкін ұшқыш болар едіңіз. Мүмкін ұшқыш болар едім. Ұшқыш болсам да жаман ұшқыш болмайтын едім деп ойлаймын. Себебі менің әкем енді ол бұл жерде әкенің рөлі өте көп болды менің өмірімде. Себебі әкем енді жаңа бір нәрсені үйреткенде, жалпы тәрбие бергенде әр кезде өзінің ақылын айтып отырды. Не істесең де жаңа жұмысты басынан бастап аяғына дейін жеткіз, өтірік айтпа, содан соң жалқау болма деген сияқты енді өзінің жаңағы өмірлік алған тәжірибесін жаңа дастархан басында жұмыс барысында үйретіп отыратын. Соның бәрі енді ол бала кезден менің бойыма сіңіп өстіңіз. Рахмет аға. Енді Төлеген, жалпы енді жаңа да айтып кеттік қой, Тілеш ағаны бірден домбыра жасайды деп, иә? Осы жаңағы домбыра жасаудың қыр сырын кішкене айтып өтсеңіз. Жалпы әкеңіз неден бастап үйретті? Енді домбыра жасау әркімнің қолынан келе бермейді, иә? Жаңағы домбыра жасау үшін де адамның жаңағы айтып жатады, дыбыс жаңағы естуі жақсы болу керек, иә? Не болмаса жаңағы домбыра ойнай, шерте білу керек деп айтып жатады. Осы жөнінде айтып өтсеңіз. Енді бала кезден ең бірінші қанша шәкіртті тәрбиеледі әкем, бізде ең бірінші домбыраның сыртын қырғызып үйретеді, тазалатып. Ол адамның ең бірінші несін үйретеді? Төзімділікті, шыдамдылыққа үйретеді. Шыдамайтын адамдар, терлік көтетін адамдар бар, оны істеп жатып, жыны қосып көтетін адамдар да бар. Сізде сондай кездер болды ма? Әке, мен жасағым келмейді мынаны деген сияқты. Жоқ, енді оны жасайсың, мынау болды ма десең, жоқ дұрыс емес дейді, қайтадан тазалайсың, жоқ дұрыс емес дейді, қайтадан тазалайсың. Сөйтіп бір жасаған жеріңе қайтадан қайт келме дейді. Сөйтіп жаңа қайт келме дейді да, тиянақтап жасай, бір жолын бір жері қырып тазаладың ба, ол жерге қайтадан қайт келме дейді. Келесіне өзінің әр несі бар да, соның реті бар, соны тазалап өтті дейді. Содан бастап бірінші төзімділікпен шыдамдылыққа үйретті. Одан әр домбыраның жаңағы бас, құлақ, сондай кішкентай жаңағы детальдарын жасатып үйретті. Олар жасап болып біздің өсе келе, енді ең бастысы жаңағы домбыраны құрастырып үйрену керек деді. Енді осы жерде өзі түсіндірді. Күнде көремін қалай құрастыратынын, көзбен көріп алдым. Ой дедім да, өзім бірінші домбыраны құрастырдым, анау келмейді. Мынаяққа шығып кетеді, мынаяққа көтеріліп кетеді. Одан кейін сұрайсың, енді дұрыстап құлату керек, бәрін бірдей сана есепте деп. Сосын өз немен есептеп, нетіп шығарып жүріп әйтеуір сүрінесің, ақырында үйренесің. Сөйтіп үйреніп. Енді бәрі бірден болмайды ғой, иә Төлеген? Бәрі бірден болмайды. Енді айтыңызшы, жалпы домбыра жасап, жаңағы домбыраны құрастыра білу үшін де ол домбыраның жаңағы әуенін, иә, күйін келтіре білу керек шығар, иә? Қалай ойлайсыз, жалпы өзіңіз шертіп көріп пе едіңіз домбыраны? Домбыраны енді былай біз қатты шертпейміз, бірақ дауысын несін жақсы келтіре аламыз. Енді ол ең басты ағаш домбыраның өзін, біз анау ағаштың өзінен бастаймыз. Мысалы қаламызда қанша ағаш жасайтын жерлер бар. Бетқақпақ жасаған кезде бетқақпақтың ағашын іздегенге бір жерді, екінші жер, үшінші жер, төртінші жерді іздеп, 5-6 жердің ішінен бір ақ ағаш алып жағаламыз, таңдап жүріп. Сонда жаңағы ағаш жасататындар түсінбейді,
не іздеймісіндер, біз бұтағы жоқ, таптаза ағаш іздеп жүрміз дейміз. Онда ағаш болмайды дейді олар, біз қазір табамыз дейміз олар. Сонда ағаш бәрін тыңдап, естіп, одан кейін барып бірақ саламыз. Сонда сапа содан шығады. Иә, енді Төлеген, жалпы қазіргі кезде мына домбыралардың құны қымбаттап кетті, иә. Бұның себебі жаңағыдай осы шикізатының жаңа қымбат болуынан ба, жоқ әлде жаңағы көп уақыт кететінінен бе? Ол арзан домбыралар да бар, қымбат домбыралар да бар, орташа домбыралар да бар. Енді қазіргі кезде арзан домбыра алғысы келмейді ешкім, иә? Ешкім алғысы келмейді, бірақ алатындар да бар. Өйткені мысалы бізде шеберханаға келеді, базардан барады, бір арзан домбыраны алады. Бір айдан кейін дауысы кетіп қалады, бір жері майысып кетеді, қақпағы төмен түсіп кетеді. Мынаны жасап реставрация жасап беріңіз дейді. Жарайды дейміз, бағасы қанша болады дейді, жаңағы домбырасын алған бағасын домбырасын үстінен тағы да баға қосылып айтамыз біз. Сонда олар тұрмыз жатты, одан басқасын аласың ба жаңадан дейді да. Енді барыңыз алыңыз, одан кейін қайтадан келесіз дейміз. Енді орыстардың мақалаларға скупой плати дважды деген. Иә, иә. Соның сол сияқты сапалы товар алу үшін сапалы шикізаттар болу керек. Ағаш бәрін таңдап аласың. Иә, Төлеген, енді айтыңызшы, жалпы арзан домбыра мен жаңағы қымбат домбыраның шебер үшін жаңағы айырмашылығы қандай? Барлық жаңағы бірдей жасалады, иә? Бірдей жасалғанда шеберге де байланысты ол. Кейбір шебер санғас дейді, көп қоп жасайды. Арзан сапасыз ағаштардан, сапасы материалдардан тез-тез құрастырады, біріктіреді, жинайды, апарып бере салады, магазиндерге өткізіп қояды. Сол жақтан арзан, сол жақтан кішкене бағасын қосып, олар сатады. Ал біз бір ағаштың өзіне біраз уақыт кетіреміз, бір домбыраға. Оны кескен кезде ағаштың өзіне қараймыз, өзегіне қараймыз, әр деталіне қараймыз. Содан өзіңнің неңді білесің де бағаңды. Ал жаңағы арзан домбыра, жаңағы сапасы төмен домбыраны алып келген кезде біледі өзі, көретін адамдар. Одан екінші рет ондай домбыра алмайды. Мысалы біз көп бұрындары, осы енді ғана жарнама бере бастадық, бұрында жарнама бермейтінбіз. Халық естіп келетін өзі, біліп сұрап. Ал кейде болды жағдайлар, бір адамдар келіпті базарда, кафелерде біреулер домбыра ойнап жүріп, мысалы домбыра сатамын, жаңағы мен клиштің домбырасы деп айтады екенде, мен әкемнің домбырасы деп. Сонда жаңағы білетін кісілер мынау мүмкін емес қой деп айтады, жоқ соныкі деп айтады, ол біздің шәкірт қой деп айтады екенше кейбіреулер. Ондай да нелер болады. Содан соған нетесің де кішкене, сол үшін өз домбыраның бағасын қоясың дұрыс, жақсы бағаға, бірақ сапасын сол бағаға сай қылдырасың. Иә, енді рахмет Төлеген. Енді екеуіңізге ортақ сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы екеуіңіз де жасап жүрген дүниелер жалпы қазақ ұлтының, иә, жаңағы ұлттық құндылығының қоржынын толтыратын дүниелер жасап жатырсыздар, иә. Бірақ қараңыз Төлеген, сіз жасаған жаңағы 50 мың тұратын домбыраны жаңағы шетелден, иә, жаңағы Қытайдан деп жатамыз, 5 мың теңгеге алып келіп жаңағы базарларда сатып жатыр. Сонда сіздер қалай бұны жаңағыдай, мысалы айтасыз ғой, 50 мыңға, иә, саттым деп, ал аналар мысалы қазір халық 5 мың теңгеге алғысы келеді, бұл арзан, мен неге жаңағы 50 мыңдікін аламын? Бұл біздің жаңағы ұлттық бір құндылығымызды төмендетіп жібермей ме, қалай ойлайсыз? Қызығушылығын бір жаңағы төмендетіп жібермей ме? Қызығушылығын төмендетпейді, егер білетін адам болса, жаңағы ойнау білетін адам, домбырада ойнайтын адам, ол білет, ол сезет. Ал білмейтін адам бар, ол сол адамдар кеп сұрайды, мен неге сенікін алдым, одан жаңағы арылсамаймын арзанға дейді. Енді Төлеген, мысалы қараңызшы, елдің бәрі домбыра шертпейді, елдің бәрі жаңағы ән айтпайды домбырамен, бірақ әрбір қазақ үйінде төрінде домбыраның ілініп тұрғанын қалайды, осы жөнінен келген кезде. Бұл жөнінде білетін, кейбір адамдар келіп, мен білмейін домбыраның несін білмейін, бірақ мен үйіме жақсы домбыра іліп қойғым келеді дейді. Неяқта арзан домбыра тұр, бірақ қымбатын алғысы келмейді. Жоқ, қымбат, неяқта арзан тұр, неге сіздер қымбат деп сұрайды? Сіз сол сұраққа келіп тұрсыз ол маған. Мен айтамын ондай кезде, оған мен түсіндірсем де, оған мен товарымды өткізу үшін мен жақсы сата беремін ғой. Сіз, мен айтамын, егер дейтсеңіз, сондай бір домбыраны алып келіңіз, жаныңызға
домбыран мықты шерте білетін адамды алып келіңіз. Көрсін, тексерсін. Іштеңе демей. Содан енді ана мен іштеңе ана кісі жаңа алып келген домбыран шерткен адам не дейді? Соған байланысты өзіңіз шешім қабылдайсыз. Түсінікті Төлеген. Енді аға, сіздің ойыңызды сұрақшы. Жалпы қазақта жаңағы айттым ғой, төрде ілініп тұру керек, иә. Сонда қазақ сапасыз домбыраны алып іліп қою керек пе? Жалпы оларға жаңа қалай шертілуі маңызды емес мысалы? Сіздің ойыңыз қандай осы жөнінде? Жалпы енді жаңа Төлегеннің сөзіне қосыламын. Мынау арзанның қазақта бір сөзі бар, арзанның жілігі татымайды дейді. Арзан нәрсе ол әрқашанда өзінің өнімін береді. Қымбат нәрсе де солай енді. Бізде мысалы мынандай торсық, осы терден бұйымдар жасаймыз. Біз мысалы деген мысалы бұның орташа құны 35-40 мың теңгеге сатамыз. Бірақ бұның жаңағы кейбір шеберлер бар жаңағы. Санға жұмыс істейтін. Сапасы жоқ. Бұның арзан түрін жасайды. Арзан түрін жасайды. 2000 теңге, 3000 теңге кішірейтілген түрлерін біз ондай жасамаймыз. Біз жаңағы сапалы қып, оған жаңағы кез келген адам қымызын, сүтін құйып қойса, бұл жаңағы шыдас беретін сапалы өнім жасаймыз. Енді мысалы, қазірде мысалы, мен сізге былай түсіндіріп айтайын, мысалы арзан телефон болады, қымбат телефон болады. Айфон деп жатамыз ғой. Неге жастардың мысалы көбісі жаңа қымбат болса да сол жақсы нәрсені, сапалы нәрсені алуға тырысады ғой халық. Енді уақытша жаңағы кейбір кісілер арзан мысалы енді қалтасы көтеретін нәрсені алып пайдаланады уақытша арзан нәрсені. Бірақ ол кейін түбі келе-келе адам бәрібір жаңағы сапалы дүниеге алуға тырысады болашақта. Демек, қазір бізде жаңағы тек қана домбыраны түсінетіндер ғана қымбат домбыраны алады, ал оның мән мағынасын түсінбейтін, енді мән мағынасын деп айтпай қояйық, домбыраның қасиетті екенін түсінетін шығар, ал сапа жағына келгенде базардан сапасызын алып үйіне іліп қою мүмкін ғой, иә? Ондай да жағдайлар болып жатады ғой. Бірақ кейбіреулер іздеп келеді, білмесе де, бірақ білетін адамдарды алып келеді жанына. Шын солай ма? Өйткені ол босқа ақша бергісі келмейді, сапалы зат алғысы келеді. Содан кейін білетін адамды алып келеді, тексертіп алады. Төлеген, енді сіздердің шеберханаларыңызда жаңағыдай осындай санға жұмыс істейтін домбыралар бар ма? Жаңағы санға деп домбыра жасайсыздар ма? Жоқ, тек қана сапалысын жасайсыздар ма? Тек қана сапалы. Біз тек немен арнайы тапсырыспен жасаймыз. Тек қана тапсырыспен. Былай санға шығарып бүйтіп сөйтіп жасап қойдым да келеді, үлгермеймін мысалы. Жұмыс келеді, оны үлгермеймін дегеннен біз енді соншама көп домбыра сатқан жоқпыз. Өйткені бір домбыраның өзіне пәленбай уақытымыз кетіреміз. Бір домбыраны жасау үшін енді тапсырыспен келді дейік, қымбат жаңағыдай, иә? Қанша уақыт кетеді? Міне, өткен аптаның басында бір кісі үш домбыраға заказ берді. Бірден үш домбыраға? 210 мыңға. Үш домбыраның бағасы 210 мың. 210 мың болды. Біреуісін 100 мыңға, біреуісін 60 мыңға, біреуісін 50 мыңға. Содан сол домбыраны бастап неттік, құрастырдық, жаптық. Міне бүгін қазір кешке барамда лақтап, ертеңге дайын болады олар. Мен 10 күнде кетті үш домбыраға. Үш домбыраға 10 күніңіз кетеді. Оның өзі жаңағы шикізаттар мен шанақтарын үйіп қоя, үйіп дайын тұр. Егер оның бәрін есептемегенде мен ағашты кескенім бар, шанақты үйіп қойып кептіргенім бар, оның бәрі есептесең оны бір домбыраға бір айда кетеді негізінде. Сонда тапсырыс берген адам сізге өзінің жаңағы бағасын айта ма? Маған мысалы 200 мыңға үш домбыра. Жоқ, ол жаңағы сапа сұрайды бірінші. Қандай домбыралар бар дейді, не істейсіңдер, қандай дейді, естіп көреді. Звук записьтер, видеоларын жіберемін, суреттерін жіберемін. Одан кейін кейбіреулер айтады, атын жазып бер, именной қылып бір өт құттықтап, мындай несі не деп. Сонда әр адамның тапсыр талғамдарын қабылдайсың да, сосын өзің айтатын бағаңды айтасың. Сосын келісеміз бағасына. Содан кейін жасаймын, келіскеннен кейін. Аға, сіздер де қалай? Сіз де сапаға жұмыс істейсіз? Әрине, әр адам өзі шебер, ол басынан қалай дағдыланады жұмыс, солай кетеді. Менің әкем айтатын, ешқашан сапасыз дүние жасама деп. Аға, енді сапа деп жатырмыз ғой. Жалпы осы сапалы дүние деп өзіміздің ұлттық құндылығымызға деген жаңағы қызығушылығымызды төмендетіп алған жоқпыз ба? Жоқ. Енді аға, қазір осы сұраққа дайындала тұрыңыз, иә? Біз телефон қабылдап алайық, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз. Саламатсыз ба, көрермен? Тікелей эфирдесіз. Қайырлы кеш. Өзіңізді таныстыра өтіңіз алдымен, есіміңіз кім, қай жақтан хабарласып отырсыз? Алматы облысынан хабарласып отырмын.
Есім Мадина Булат, мен алдымен осы студияларыңызға келіп отырған қонақтарға алғыс білдіргім келеді. Бұл кісілер асымен еңбектері орасан зор, нағыз батырлар деп осы кісілерді айтсақ болады, өйткені осы бір өзіміздің құндылығымызды насихаттап, ата кәсіпті жалғастырып, жаңағы атадан мұраға қалып отырған өнерді бүгінге жеткізіп келе жатқан осы кісілерге мың да бір алғыс. Енді жаңа хабарды тыңдап отырмын ғой, мына домбыра туралы айтып жатыр, иә, бағасы туралы айтып жатырмыз. Жалпы енді біреу өздеріңіз айтқандай түсінер, домбыраны түсінетін адам яғни қымбатқа алады деп. Ал түсінбейтін, мәселен, кейбір адамдар болуы мүмкін, қазақтың осы бір қара домбырасы шаңырағымыздың жаңа үйімізде ілініп тұрса төрде деп, оның жаңағы құнын жойып алмаймыз ба деген бір сауал туындайды. Құнын жоғалтып алмаймыз ба деп тұрсыз, иә? Болды ма сауалыңыз осымен? Иә. Рахмет, көрермен хабарласқаныңызға алғыс білдіреміз. Енді Дәулет аға, жаңа мен айтқаным ғой, осы көрерменнің де сұрағы осы болып тұр. Жалпы енді мен қысқаша ғана жауап берейін. Жақсы зат ешқашан құнын жоғалтпайды. Жақсы сапалы жасалған зат. Ал сапасыз затқа енді ол жаңа тұтынушы өзі кейін-кейін келе, өзі түсінеді сапасыз зат алғанына. Мысалы ол сапасыз зат ол әрине нәтижесін береді ғой. Мысалы ол дауыс шықпайды, ертең сапасыз жасалған домбыра ол майысады, мойны майысады, жаңағы қақпағы майысады дегендей, ол бармағын тістеп өкінеді де келесі жылы ондай арзан зат алмайтын болып. Енді сіздер шеберсіздер. Жаңағы қарапайым халық көбінесе қандай затқа сұранысы жоғары халықтың? Жаңағы сапалы дүниеге ме, жоқ әлде жаңағы базардың сөрелерінде толып тұрған сапасыз дүниелерге ме? Жоқ, енді қазір бұрындары мен осы сәл осы жастау кезімде жұмыс істеп жүрген кезде, ол кезде халықтың жағдай кішкене төмендеу болатын. Қазір енді халықтың тұрмыс деңгейі де өсті, оның үстіне қазір мына қолөнер бұйымдарын жасайтын шеберлер де көбейді, халық та қазір түсіне бастады. Сапалы зат әрине, сапалы зат алуға, оның бағасында жаңағы, ол мысалы бізге келген адам ол бірден келісе алмайды, ол жан жақты зерттейді. Қазір интернет деген бар, мысалы жаңағы әлеуметтік желіден байқайды. Қазір шебер не көп, шебер көп. Содан соң оның заттарын салыстырады, ой өрнегі қалай, түрі түсі пішіні қалай, оның бәрін қазір біздің халқымызда ақырын осы қолөнер бұйымдарына деген сұранысқа деңгейі өте артып келе жатыр, түсініп келе жатыр деп ойлаймын. Қазір сапалы зат алады бәрі, оның бағасына да саудаласатындар да болады. Әрине ол бұның бәрі енді сауданың заттары ғой, сондықтан әрине ол халық болғаннан кейін, адам болғаннан кейін саудаласады, кейде түсіріп те беріп жатамыз, кейде бір ұнаған адамдар болса тегінде сыйлап беріп жататын жағдайлар болып жатады. Сондықтан халық оны біледі қазір әр нәрсенің құнын. Рахмет, Дәулет аға. Қымбатты көрермендер, дәл қазір бізде жарнама, біздің арнадан ауыспаңыздар. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфарктан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы.
Тапсырыз бер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Жағдайына қарайсың ғой. Құрметті көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Сұралғының бүгінгі тақырыбы ата жолы деп аталады. Енді дәл қазір, біраз әңгімелестік қой, сюжетімізде ұмытып кеткен сияқтымыз, сөзімізге тұздық болар сюжетке кезек берейік, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз. Қолөнердің ұлттың тұрмыс тіршілігінде алатын орны ерекше. Қай кезеңде болмасын, қазақтың ұлттық бұйымдары өз құндылығын жойған емес. Қолөнершілер негізінен табиғи шикізаттарды пайдаланып, қарапайым еңбек құралдарының көмегімен тұрмысқа қажетті мүліктер, музыкалық аспаптар, қару-жарақ, құрал-саймандар, сәндік бұйымдар жасайды. Әрбір қолөнер туындысы өз заманының материалдық мәдениетінің үлгісі және халық талғамының, әлеуметтік қоғамдық жағдайының, діни сенімінің, салт дәстүрінің нақтылы көрінісі. Қазақ халқының қолөнерінде киіз үй жабдықтарын жасау, түйін түю, ши орау, кесте тігу, өрмек тоқу, киіз басу, сондай-ақ моншақ, білезік, сақина, сырға, алқа, шолпы сияқты зергерлік бұйымдар жасау кең дамыды. Ал қазіргі таңда атадан мұра болып қалған ұлттық өнерге деген қызығушылық артып келеді. Қымбатты көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Енді жалпы мынадай сауал қойғым келіп отыр. Жалпы біздің осы ұлттық өнімге шетелдіктердің сұранысы қандай? Бар. Жалпы енді шетел болғанда шетелдіңде әр жақтан келетіндері болады ғой. Енді мысалы, мен өзім шетелге де өзім талай көп бардым. Шетелдіктер де көп біздің мысалы музейге көп келеді. Музейдің жанында біздің осында кішкентай дүкеншігіміз бар. Сақ-түйек осындай қазақтың бұйымдарын сатамыз. Енді мына турист дейміз ғой, шетелге келген турист әрдайым ол өзіне бір алып жүруге оннан үлкен ірі заттар алып кетемейді. Сақ түйек, сырға, сақина, зергерлік бұйымдар. Кәдесилар, сондай алады. Бірақ қызығатын кейбір мамандар болады осында. Этнография мен қолөнер, ол кісілер енді ол қанша үлкен болсын, ол көлеміне, бағасына да қарамайды. Қызығып тұрған адам ол бірден сатып алады. Сондықтан ол адамның өзінің қызығушылығына байланысты. Кейбір адам мысалы енді мамандықтарына да байланысты болып келеді. Кейбір жаңағындай қолөнерге қатысы жоқ, басқа бір мамандықтың иелері көп ала бермейді. Бұл этнография мен осындай музей саласында қолөнермен айналысып жүрген адам болса, осыны түсінетін, қадір қасиетін білетін адам болса, ол міндетті түрде ол көлеміне де бағасына да қарамайды, алып кетеді. Аға, енді қараңызшы, сіз жаңағыдай көбісі қызыға бермейді деп жатырсыз, енді барлығы бір қызығатын бір дүниелер жасау ойда бар ма жалпы? Бәріне ортақ. Мысалы, шетелге барған кезде біз жаңағы тоңазытқышқа жабыстырып қоятын магниткаларды бір 100-200 теңгенің көлемінде аламыз. Міндетті түрде шетелге барған кезде ол біздің жаңағы дәстүрімізге айналып кеткен сияқты, сол елдің жаңағы символы ретінде алып келеміз. Бізден қандай? Жоқ, ондайлар енді қазір дамып, соны қолға алып жатырмыз, ондайлар жасап та жатырмыз. Маған былтыр осы... Бағасы қандай екен аға? 500 теңге. 500 теңге деген енді қазіргі таңда ол бір... Барлығы алады. Бір бөтелке сусын, сондайдың ғана құны ғой. Кез келген адамды алады, оқушы, балалар да. Мысалы, анау экспо кезінде сондайлар біз жасап алып бардық. Сол экспоның көрмесі болып жатқан кезде сондай ең арзан затымыз сол магнитиктер болды. Соны қыдырып келген оқушы балалар ғана сатып алды бізден шынын айтқанда. Себебі енді басқа қымбат нәрсе алуға олардың жағдайы шамасы келмейді. Магнитик. Аға, енді сол бір кішкентай дүниені жасауға көп уақыт кетпейді ғой. Негізі ол енді ол да сапасына байланысты. Егер де сапалы дүние болса, әрине ол бір магниттің өзінен бір күн кетіп қалады кейде. Ал енді сапасыз қып, тәфтіліп жасайсыз ол.
Төлеген, домбырадан басқа тағы шеберханаларыңызда не жасайсыздар? Домбырадан басқа қобыз, шертер, музыкалық аспаптарын, ұлттық аспаптарын көп түрін жасаймыз ғой негізінде. Баяғыда осыдан бір-екі жыл бұрын өзіміздің дүкеніміз болған орталықта. Бірақ оны кішкене несін көтере алмай, арендасын көтере алмай оны жаптық. Сол кездер жана сіздің қойған сұрағыңызға байланысты шетелдік сұраныс дедіңіз ғой. Келеді шетелдің адамдар жаңа дүкенге бізге. Көреді. Бір рет бір кісі келіп, мен оны орыс деп ойлап қалдым да басында. О, как хорошо деді да, мен орысша сөйлей бастап едім, ол ағылшынша сөйледі. Түсінбеймін деп. Содан мен бар білген ағылшыншамды жұмсап, ол кісіге түсіндіріп, ол да маған түсіндіріп, сонда мен жатқан қонақ үйде неге осындай заттар жоқ дейді да. Сендер көрінбейді деген сәт айтты да, қазақы дүние, қазақ үйдің, сендердің қазақ үйлері жоқ қой деп. Соны ана сыртынан көріп қапты да, мен деген сол жаққа кіріп қарап қызығып, мына бір арзан болсын, бір 2000 теңгелік қой бір затты алып кетті. Өзі кішкентай картинка болған қазақ үйінің суретімен, соны алып кетті мысалы. Төлеген, енді жалпы айтыңызшы, мынандай қазақтың ұлттық аспаптарын жасаймын дедіңіздер, иә? Ал жаңағы сувенир, кішкентай домбыралар дейміз ғой, сондай жасау жалпы ойда бар ма? Одан кейін біз деген мысалы осындай сіздер сияқты ұсталар, иә, қолөнер шеберлері осындай қазақтың бір ұлттық брендін қалыптастыру керек сияқты. Себебі біздің Қазақстанға келген туристер мысалы алып кетіп соны қолжетімді бағада, одан кейін жаңағы өзінің еліне апарса, ол танып тұрады. Мына домбыра қазақтың жаңағы, иә, дүниесі деген сияқты. Осындай жалпы ойда бар ма? Ол ойда бар. Өйткені атамекен жаңа кәсіпкерлер несіне барып, сондықтан грантқа не сұрап жүрген кездері, ана кезет Қазақстанда жасалған деген бренд бар ғой, сонымен сыртқа экспортқа шығаруға болады дейді қазақи өнімдеріміз. Бірақ оның өзінде алу үшін біраз белестерден өту керек та. Оның да оны жасау үшін дейсіз ғой, иә? Иә, соны алып жаңағы шығарамын деп. Иә, сондай рұқсат алу үшін. Одан бөлекте жаңағы әр заттың өзінің сапасын дұрыс жасау керек та. Оны мастер әртүрлі жасайды ғой. Дегенмен бір стандарт жоқ та бәрібір. Мысалы әр ұста өзінше жасайды, өзінің несі бар, бірақ сізде ондай ой бар. Ой бар ондай, екен басын бастап. Жалпы енді осы тұрғыда біз мынау Алматы облысында қазір үлкен бір мәселе көтеріп жатырмыз. Мынау Алматы облысының бүткіл шеберлерін, қолөнер шеберлерін жинап, біз қазір осы Жетісу қолөнер шеберлер орталығы деген одағы деген одақ құрып жатырмыз. Төлегенде мен де соның мүшесіміз. Жалпы енді 80-ден астам Алматы облысында қазір шеберлер жинақтадық. Біз енді қазір ресми түрде тіркеуден өтіп жатырмыз. Болашақта бұның бәрі жаңағы сол шеберлер одағында талқыланатын дүниелер дейсіз. Талқыланатын. Біз сол жерде жаңағы көркемдік кеңес дейді, жаңағы мықты-мықты суретші шеберлеріміз бар, қолөнер шеберлері бар, суретшілер бар, соларды көркемдік кеңеске бекітіп, болашақтық жаңағы өзіңіз айтқан мәселелердің бәрін көтеріп жатырмыз. Ұлттық бренд дейміз, ұлттық жаңағы кәдесыйлар, соның бәрі бір негізде бір брендпен шығатындай, сондай болашақта енді бұл алда шығарып тұрған мәселенің бірі бізде өте. Содан соң осы Алматы облысы мәдениет басқармасы да бұны қолдап жатыр. Бізге осы жақында ашылу күн жылыса осы наурыз, сәуір айларында осы қолөнер шеберлерінің орталығын ашамыз, Құдай қаласа. Содан соң осы тұрғыда ауқымды іс шараларымыз бар, алдыға қойған жоспар, мақсаттарымыз бар. Бұның бәрі алдыда тұрған енді біздің мақсатымыз. Содан соң мынау жастарымызды, болашақ ұрпақтарымызды осы қолөнер үйрететін жаңа орталықтар, мектептер осы мемлекеттің алдына бір жоспар ретінде қойсақ деп жатырмыз. Қазір біз енді Төлеген мысалы өзінің әкесінен үйрендім, мен өз әкемнен үйрендім, а басқа жастар қаяқтан үйренеді? Кім үйретеді осындай қолөнерін жасауға? Осындай неғұрлым шеберлерді көп үйретіп, көп шебер мысалы Қазақстанда көп болса, бұл жаңа біріншіден бәсекелестік болады, екіншіден бұл қолөнер дамиды деген өзіміздің кішігірім жоспарымыз, ойымыз бар. Аға, енді қазіргі таңда өзіңіз шәкірт тәрбиелеп жатырсыз ба? Әрине, мен мысалы жаңағы мына бұйымдардың бәрін жасаған сол менің шәкірттерім.
мен қазір енді анда санда болмаса бір қолымда көп тие бермейді, музейде қызмет жасайым, одан соң қосымша сабақ беремін өзім, соның бәрі енді шәкірттерім, Мәди деген шәкіртім бар, тілеп берген Мәди деген, оны ағаштан бұйымдар жасайды, содан соң Ринат Мүлікбаев деген шәкіртім бар, бұның бәрі аттонды азамат, бірақ менен үйренген, тер бұйымдарын жасайтын, сосын Жанболат деген шәкіртім бар. Оның бәрі сол музей қызметкерлері, әрі осы қолына шеберлер, мына зергерлік бұйымдарын жасайды жаңа Жанболат. Содан соң осы бір жылдай болды, жаңа Дәулетбек деген бір жігіт келді жанымызға, ол да енді үйреніп жатыр қазір, жас шәкірт. Өз еркілерімен сізге үйренгім келеді деп келген шәкірттер ғой. Иә. Бұл енді былайша айтқанда, қолөнерге анау мынау адам келмейді, өзім бір жүрек қалауымен. Анау Ринат деген жігіт, мысалы сонау Өскеменнен келген жігіт, менің жанымда жүргенде бір 15 жылдай болып қалды. Жанболат деген жігіт, ол өзі мына қандас бауырымыз, Қытайдан келген жігіт, бірақ енді мына бұқаралық ақпарат құралдары бар, қазір мына әлеуметтік желі бар, сол арқылы тауып ол іздеп келген. Мысалы оның бәрі менің бір туғаным емес, туысым емес, бәрі алыстан келген жігіттер, бірақ осы қазақтың қол өнері деп мені іздеп тауып, сол осы өнерді дамытып жатырмыз. Мен де шамам келгенше үйреттім бұларға. Рахмет Дәулет аға. Енді Төлеген, өзіңізге бір сауал қойсам. Жалпы болашақта, иә, енді жаңағы балаларыңыз жер жеткенде осы қолөнер шебері боламын десе, сіздің көзқарасыңыз қандай болады? Мысалы, әкеңіз сізге үйретті, иә, жаңағы ата жолын қуу деген осы нәрсе ғой. Кейін балаларыңыз, енді қазір былай қарап тұрсақ, осы дүниеден басқа балалар қызығатын дүниелер өте көп, иә. Қазір заманауи деп жатырмыз, иә, әртүрлі. Сіздің жаңағы балаларыңыз осыған, осы жолды қуамын десе. Енді әлбетте мен қарсылық көрсетпеймін, себебі мен өзім жаңа айтқандай мамандығым ақпараттық жүйелер болды. Мен басында бұл іске келмей өз жөніммен жүрген боламын. Тек арасына көмектесіп кетемін әкеме деп сөйтіп жүрдім. Содан артынан өзім келдім, мысалы осы ойға. Сол сияқты мен өз балаларыма ерік берем. Адам өзінің таңдауы болу керек, жүрегі қалаған затты істеу керек адам. Егер махаббатымен, жүрегімен істемесе ол жұмысты, ол жұмысты да адам бақытсыз болады. Өте дұрыс айтасыз. Расымен енді сіздің балаларыңыз осы жолды қуатын болса, расымен де әулет династиясы деген осы болмақ, иә. Енді біздің хабарымыздың аяқталуына 3 минуттай уақыт қалды. Аға, қорытындыласақ, өзіңіз көрермендерге айтарыңыз болса. Жалпы енді мен көрерменге айтатыным, осы өзіміздің қазақтың жаңағы салтын, дәстүрін құрметтейік, тілін деген келеді қысқаша айтқан кезде. Мына қолөнермен айналысам деген жаңағындай жастар болса хабарлассын, өзім шама шарқым келгенше үйретеміз, көмектесеміз. Өзіміздің дәстүрімізді, салтымызды сақтайық, болашақ ұрпаққа насихаттайық. Өте керемет. Расымен де қымбатты көрермендер, экранның арғы жағында осындай жаңағы дүниелерді жасағысы келетін жастарымыз болса, міндетті түрде біздің телеарнаға хабарласыңыздар. Одан кейін біз Дәулет ағаның жаңағы телефон нөмірлерін міндетті түрде сіздерге беретін боламыз. Төлеген, сізден қорытынды бір ауыз сөз сұрасақ. Ал енді халыққа, жастарға айтқаным, өз мәдениеттеріңді, қазақ екендеріңді ұмытпаңдар, сыйлаңдар бір-бірлеріңді. Осындай рухани бай болып өмір сүріңдер, біліңдер кім екендер, ата тектеріңді ұмытпаңдар деп айтқым келеді. Керемет. Жалпы жаңағыдай осындай дүниелеріміз кәдімгідей қазаққа, иә, жалпы біздің ұлтқа өте керек дүние. Сіздердің де жаңағы кәсіптеріңізге табыс тілеймін. Осындай дүниелер, керемет қазақы ұлттық дүниелер, ұлттық өнімдер шыға берсін. Сіздер ұлттық жаңағы аспаптарды жасай беріңіздер. Студиямызға келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермендер, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Мен өздеріңізбен қоштасамын, тек аман саулықта жүздескенше.